темір тордың аржағындағы спорт. Түзету мекемесінде жазасын өтеушілер экзотикалық спорт түрін меңгеруде. Юкигасен деп аталар бұл спортты жапондықтардың қармен шабуылдасуы десе болады. Сотталушылар болса, бұл спортты өздеріне ыңғайлы тәсілде өткізді. Напротив команде физкульт, привет! Напротив команде физкульт, привет! Қарлы доппен атысып, шабуылдаса әрекет етер командалық ойын 1980 жылдардың аяғында Жапонияда пайда болды. Бүгінде Юкигасен бойынша жыл сайынғы жарыстар Жапониядан бөлек Норвегия, Швеция, Финляндия, Ресей мен Арменияда да өтуде. Ойын аланын жазасын өтеушілер өздері жасақтаған. Ойынның басты талабы қарсылас командаға қаратса шабуыл жасап, олардың жалауын тұғырдан алып тастау, қарсылас ойыншыларды қарлы доппен нокаутқа түсіру. Бұл жерде физикалық дайындыққан емес, стратегиялық ойлау да маңызды. Матч 3 кезеңмен өткізіледі. Әр кезен 3 минуттан арасына 1 минуттық үзіліс жарияланады. 3 кезеңнің 2 кезеңінде жеңген команда жеңімпаз болып анықталады. Жеңіс қарсылас команда жалауын алып алу немесе ойында қалған қатысушылардың саны бойынша нақтыланады. Дәстүрлі ойында әр командаға 90 қарлы доп беріледі. Ал түзету мекемесінде ойыншылардың жарақат деңгейін төмендету үшін матаны домалата кішірек доп етіп ішіне мақта толтырған. Бұл доптарды бірнеше ойындарда қолдануға болады. Ойын бәрі жақсы болған. Сол ойын біз 5 рет алынға шықтық, ойын алынына. Бәріне ұнады ойын. Ойын өткізу барысында сотталғандар балалық шақтарын бір сәт еске алып, жақсы әсерлі эмоцияларға беріліп, көңілдерін бір сәт ке болсын көтеру мақсатында тәрбиелік жұмыс өткізілді. Бақыт Күлматова, Данил Заславский, 5-ші арна.